Армысыздар канал тыңдармандары, каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жаңа әңгіме мұң. Не өң екені, не түс екені белгісіз. Біреу атын айтып айқайлап шақыратын сияқты. Өңі дейін десе, өзінің қайда екені беймәлім. Кеңістікте жоқ, өзі де жоқ. Бәрі буалдыр, бәрі тұман, түк түсініксіз. Түсі дейін десе айқайлаған даусы, сытырлаған дыбысы ап-анық естіп жатыр. Тасқын, міне тағы да ап-анық естіді. Дарынның даусы. Бұл қайдан жүр? Мынау толасы сытырлаған не дыбыс? Өңі ме жоқ түсі ме? Қайда жатыр өзі? Тасқын селт етіп шошып оянды. Бөлмеші ала көлеңке. Сырттағы электр жарығының сәулесі терезе алдындағы ағаштардың қалың жапырақ арасынан нұрланып әрең сығалайды. Терезенің сыртқы темір жақтауында жаңбыр тамшылары толассыз ұрғылап жатыр. Құлақ етін жеп барабандай сатырлап тұрған сол екен. Әлгінде мені шақырған дарым ба? Шынымен соның даусы ма? Жеті түнде не іздеп жүр ол? Орнынан ұшып тұрып жүгіріп терезе алдына барды. Сыртта жаңбыр құйып тұр. Терезені ашып мойнын созып төменге қарады. Ауладағы биік ақ теректердің арбиған бұтақтары 3-ші қабаттағы терезеге дейін жетеді. Соның қалқасынан ештеңені де анық ажырата алмады. Дарын сен бе? Деді тасқын дауыстап. Тым-тырыс. Жүрегі дүрсілдеп кетті. Дарын, дарын деп тағы да қайтары дауыстады. Үн жоқ. Әлгінде атын айтып шақырған кім болды екен? Түсім дейін десе дарынның даусын ап-анық естіген сияқты еді ғой. Бұл не жұмбақ? Қараптан қарап жүрегі бір түрлі суылдап, дегбірі қаша бастады. Асып-сасып жығылып сүрініп жүріп, қолына ілінген киімдерін иығына іле салып жүгіріп далаға шықты. Үйтке соққан жел әсерінен екпіні күшейген жаңбыр басқа көзге сабалап тұр екен. Оған қарауға мұрша жоқ. Өз еркі өзіне бағынудан қалған. Әлде бір түсініксіз сезімдер иірімде иіріп, жанға құрлы көрмей қақпалға салып, дедектетіп сүйрелеп әкетіп барады. Дарын жатақхананың іргесіндегі ықшам ауданда тұрушы еді. Сол маңда әлі бұзылмаған ескі үйлер өте көп. Соның ең сұрықсызы дарынға бұйырған болатын. Шатыры бір жағына қисая бастаған терезесі төмен, өзі жермен жексен сонау Сталин заманында салынған қырық құрақ ескі үйді дарын былтыр ғана сатып алған. Тасқынның аяғы аяғына жұқпай солай қарай ұшып келеді. Асфальт төселмеген қара жолдың миы шығып жатыр. Ойдым-ойдым шұңқырдың бәрі көлкіген су. Оған қарайтын жол таңдайтын мұршасы жоқ. Қызыл асықтан шалпылдата су кешіп дедектетіп жүгіріп келеді. Тасқынның көз алдынан дарынның бейнесі кетер емес көлбеңдеп, өң мен түстің арасындағы жаңағы шақырсын неге жорын білмей дел сал. Дарын ауырып қысылып жатқан сияқты. Мұны іздеп мазасызданып жатқан сияқты. 5 жыл бір бөлмеде тұрған, студенттік шақтан бірге келе жатқан сыралғы досы ғой. Бұлар институт бітіргелі де 8 жылдай болыпты. Одан кейінгі 7 жыл тағы да бір пәтерде тұрған. Дарын былтыр үйленген соң Сабира екеуі осы үйге көшіп кеткен. Үйі тасқынның жатақханасынан онша қашықта емес. Күн аралата келіп кетіп араласып тұрады. Дарын мен Сабира екеуі таңның атысынан күннің батысына дейін барахолкада сөмке сатады. Тасқын болса суреттерін Алматы арбатына апарып қойып, содан түскен азын-аулақ ақшаға жан бағып жүр. Қазір суретке қызығушылар да аз. Көз майын таусып таңды таңға ұрып салған жұмысын болымсыз ақшаға сатып алғысы келетіндерін қайтерсің. Суреттері шетелдегідей жақсы бағаланса ғой. Онда әжептәуір жақсы өмір сүруге болар еді. Үй сатып алар еді, үйленер еді. 30-ға келгенше жұмысшылар жатақханасының аядай бөлмесінде жүргеніне кейде қорланады тіпті. Дипломы шабаданның түбінде сарғайып жатқалы қашан. Жұмыс жоқ. Жә қойш, соны ойлай бермей дарын. Сен мені шақырдың ба? Әлде Сабираның құшағында шырт ұйқыда жатырсың ба? Жын қаққандай 7 түнде ербиіп жетіп келгенімді көріп, көзің атсыздай боп жүре ме? Дарынның қақпасы ашық тұр екен. Үйінің есігі де шалқасынан алаң ашық. Шатырдан сорғалаған судан аула іші көлкілдеп кетіпті. Бір сұмдықтың болған сезгендей жүрегі суылдап, екі аяғынан әл кетіп бастырмай қалды. Дәрмені құрып есіктің тұтқасынан ұстаған күйі теңселіп біраз тұрды. Үй іші тас қараңғы. Іштен күлімсіз сыз иісі білінеді. Дарын деп дауыстап, үн дірілдеп әрең шықты. Ішке қарай кіруге әлдеқандай күш жібермей тұр. Қорғасындай зіл тартқан аяғын әрең көтеріп, босағадан аттады. Тым-тырыс. Сипалап тұрып есіктің артындағы түймешікті іздеді. Дарын қайда? Сабира қайда? Есік неге шалқасынан ашық жатыр? Жарық неге жоқ? Түймешікті таптау әйтеуір.
Жарықты қосуға жүрегі дауаламай біраз тұрды. Жарық қосылса біреу өзін бас салатын сияқты. Маңдайынан сұп-суық тер шықты. Түймешікті ұстаған саусағы дірілдеп кетті. Сонда да әл-дәрмен бойына жиып, түймешікті бастау әрең. Үй іші жарқ етіп, ақ сәулеге шомылды. Көзі бірден төр алдында бұрысып, қырын қарап отырған Дарынға түсті. Қолында мылтық. Оңғысын маңдайына тіреп алыпты. Сол қолымен мылтықты сағымдап ұстап алған. Оң қолының бас бармағы шүріппеде. Қимыл қозғалыс жоқ. Тас мүсіндей сіресіп қалған. Кісінің кіргенін, жарықтың жанғанын аңғармаған секілді. Тасқынның төбесінен біреу тастай суды ақтара салғандай, денесі мұздап сала берді. Бір сөз айтудың, бір адым алға басудың өзі қиямет қайым. Үй үшін өлім есірі жайлап алғандай. Төр алдына шашылып жатқан патрондар да оң жақ босаға тұстағы жиналмаған үстел үстіндегі самсаған бос шөлмектер де, үйдің сол жақ қабырғасын түгеле алып тұрған Дарынның өз жүрегін жарып шыққан жан тәсілім атты картинасы да демін ішіне тартып, тағатсыздана ажал күтіп тұрғандай. Тасқынның көзі картинадағы жас жігіттің жанарымен шарпысып қалды. Үрей ұялаған тірі көз өңменінен өтіп барады. Оң қолымен басын таянып бүрісіп отыр. Саусақтарының арасынан сорғалаған қан өңірін жуып кеткен. Жігіттің өмір мен өлімнің арасындағы ішкі арпалысын Дарын қалай тап басқан. Осы сәтте картинадағы жаралы жігіт Дарынның өзі болып көрінді. Тасқынға дәл қазір анау картинадағы көрініс өмірде қайталанайын деп тұрғандай. Жағдайдың қаншалықты қауіпті екенін анық түйсінді. Ақыл санадан, сезім түйсіктен айырылып қалғандай күйде. Екі көз шүріппедегі бас бармақта. Не дерін, не істерін білмей тұр. Дарынның өлі тірі екені белгісіз. Аяғынан әл кетті. Аттай бере сылқ ете түсті. Дарын деп атын атамақ болып еді, үні шықпады. Бұдан ары не болғаны анық есінде жоқ. Көз алы тұмақтанғандай болдым-ау. Еңбектеп қасына бардым-ау. Шоқиып қасына отырдым-ау. Әлден уақытта екеуінің көзі түйісіп қалды. Бір-біріне тесірие қарап отырған сәтте есін жиды. Дарын да сол кезде барып өз-өзіне келгендей болды. Әуелде көзі шыныдай жылтырап қана көрінген. Біртіндеп сәуле жүгіре бастады. Жан бітті. Сәлден соң көзі сөйлей бастады. Дарынның көзі. Сені ең соңғы рет көріп қалғым келді. Тасқынның сөзі. Таста мылтықты, Дарын, таста. Дарынның көзі. Өмірде еш мән қалмады. Тасқынның көзі. Ақмақ болма, ал саусағыңды шүріппеден. Дарынның көзінен бір тамшы жас ытқып шықты. Бас бармағын ақырын шүріппеден алып, баяу жылжытып әкеліп бармағының сыртымен кірпігіне ілінген жасты сүртті. Осы кезде Тасқын Дарынның қолындағы мылтықты көз ілеспес жылдамдықпен жұлып алды. Терезеге артылдай соғылған жаңбыр дыбысын енді ғана сезді. Сырттағы жел күшейе түскен. Ашық тұрған есіктен суық жел сумаңдайды. Қолына мылтық тиген соң бойына қайрақ біткендей. Орнынан атып тұрып қарсы бөлмеге қарай жүгірді. Сәбира аман бекен деген суық ой жон арқасын мұздатып өтті. Жарықты қосты. Оң жақтағы төсек бұзылмаған қалпы тұр. Сәбира үйде жоқ екен. Екеуі ренжісіп Сәбира кетіп қалған шығар деген ой келді. Патронын алып қалтасына салды да, мылтықты апарып шифонердің артына тықты. Дарын басын көтерместен төр алдында бүрісіп әлі жатыр. Солқ-солқ жылайды. Тұла бойы безге қысқан жандай қалш-қалш етеді. Тасқын қайтып келіп Дарынның қасына тізе бүкті. Анау жерден басын көтеруден, бұл оған тіл қатудан қорқатын сияқты. Осылай қанша отырған есінде жоқ. Бір кезде Дарын сүйретіле орнынан тұрды да, тәлтіректеп тұрып қалды. Бұл да тұрды. Бір-бірін жаңа көргендей қадала қарасты. Ол мұны бас салып құшақтады да, тағы солқылдап қоя берді. Қой, сұңқылдама, деді Тасқын ашу шақырып. Дарынның білегінен мықтап ұстап сүйрегендей боп сыртқа алып шықты. Жаңбыр әлі құйып тұр. Сен тұра тұр. Мен киімдерімді алып шығайын деп үйге кіріп кетті де, Дарынның плаш мен шляпасын алып, жарықты өшіріп қайта шықты. Тасқын, сұрамашы, ештеңеде сұрамаш менен. Қаңғытшы мені, ай далаға, иесіз құла түзге, адам аяғы баспас құмға, шөлге қаңғыртшы мені. Мен әкесінің аузын ұрайын, ит тірліктің. Тасқын, сен ғана түсінесің мені. Түңілдім бәрінен. Дарын, жүр барға кірейік, деді Тасқын оның сөзін бөліп. Ол бетіне бедірейе қарап тұрып, үнсіз келісімін білдірді. Екеу жатақхананың іргесіндегі түнгі барға кірді. Подвалда орналасқан түнгі бардың іші бозамық сәулеге шомып, мүлгіп тұр.
Қаба сақалды бармен жігіт темекісін будақтатып өз жалғыз отыр екен. Бұлар төртегі үстелге барып жайғасты. Көп ұзамай алдарына бір шөлмек Қазақстан коньягі мен жеңіл-желпі тамақ келді. Саған оқас туралы айтып бедім, айтқан жоқпын ба? Аха, онда айтайын деді Дарын. Бір-екі рөмке коньяк ішіне кеткен соң барып тілге келіп. Оқас бала күнгі дос қой. 9-шы сыныпқа дейін бір партада отырдық. Оқас середі. Оқас сөзге шешен еді. Бойы сұңғақ, өңі болайын деп тұрған боз бала еді. Тасқын өз оймен өз арпалысып кетті де, оның не айтып отырғанын ұқпады. Оқастың не қатысы бар? Әлде өзін алдартқысы келіп отырма? Сәбира қайда кетті екен? Мына ессіздің өз-өзіне мылтық кезегені несі? Не көрінді көзіне? Бұл бармағанда жағдай не болар еді? Мұны Құдай айдап апарған шығар. Аха, сол Оқас 9-шы бітірген жылы жазда асылып өлді. Тасқын селкете түсті. Ойы бөлініп, еріксіз Дарынның сөзіне құлақ қойды. Асылып тұрған жерінен өзім ақтып алып едім. Дарын рөмкесін сығымдап, үнсіз отырып қалды. Маңдайындағы қос ажымы тереңдей түскендей көрінді. Самай шашы ағара бастапты. Неге асылып өлген жөнінде алып қашпа сөз желді ескен. Оның қайсысы шын, қайсысы өтірік, бұл Құдайдың өзі білсін. Менің білетінім ауылдағы бір жесір қатынға Оқас жиі барғыштап жүруші еді. О қатынның жасы 30-дың жуан ортасында болатын. Аха, қаншалықты дос болсақ та, ол қатын туралы Оқас маған жақ ашқан емес. Елдің айтысына қарағанда сол түні ол жесір қатынның үйіне қонған екен. Түнде ана қатын Оқасты қойнына алған дейді. Бұрын әйелмен болып көрмеген боз бала ғой. Аха, төсек рахаты деген не екенін қайдан білсін? Қысқасы қатынды қанағаттандыра алмаған. Түннің бір уағында әбден көзі қарайған қатын, сен еркек емессің. Бүйтіп қор болғанша асылып өл деп, Оқасты басқа сөзге сабалайды. Оқас үйден қашып шығады. Шыққан бойда үйіне келеді де, қорасына кіріп, асылып қалады. Дарын көзіне түскен бұйра шашын ширатып, үнсіз отырып қалды. Дарын қойшы осындай әңгімені деді Тасқын, ызғарлы үнмен. Бір дұрыс сөз шыға ма сенен бүгін? Жоқ па? Не болған саған? Тасқын, тыңдашы. Тыңдамаймын. Сәбира қайда? Не болды сендерге тағы да? Ұрыс керістерің бітпейді екен осы. Түсіндірші маған. Сәбира кетті. Енді келмейді. Неге? Не болды сендерге? Есің дұрыс па сенің? Мылтықты қайдан алдың? Әй, мылтықты қайдан алдың деймін саған. Сатып алдым. Қайдан? Оны не қыласың? Әй, өз-өзіңе мылтық кезеніп не көрінді саған? Бағана мен келмегенде не болатын едің? Құдай сақтады қайта. Неге үйттің? Әй, неге үйттің деймін саған? Бұрылма, бері қара. Түсіндірші. Түсінгің келсе, оқы мынаны. Дарын төс қалтасынан екі бүктелген жуан конвертті алып шықты да, үстелдің үстіне тастай салды. Тасқын конвертті қолына алып, бүктеуін жазып жазуына үңілді. Сыртына Сәбираға деп баттитып жазып қойыпты. Конвертті ашып ішінен 10 шақты бетке жазылған хат алды. Дарынның маржандай жазуы. Хат Сәбира деп басталыпты. Мен бүгінгі жанжалдан кейін саған бәрін де ашып айтуды парызым деп санаймын. Сен ештеңеде түсінбестен байбаламға бастың. Қарлығаға тіл тигіздің. Мені 200 алаяқ деп сөктің. Сәбира, сен неге менің сөзіме құлақ қоймадың? Тіпті ит болсам да соңғы сөзімді тыңдауға тиіс едің ғой. Өйткені сен бәрін де білуге тиіссің. Түсінесің бе, түсінбейсің бе, оны өзің білесің. Мен мұны сенен жасырайын деп жасырған жоқпын. Жанымдағы бітеу жарам еді. Бүгін сол жараның аузы ашылды. Оған өзің куә болдың. Мен ақталайын деп отырған жоқпын. Себебі сен бұл жолдарды оқып отырған кезде мен еш адвокаттың үкімі жүрмейтін жақта болармын. Жә, саған түсінікті болу үшін бәрін де басынан бастайыншы. Мен 10-шы сыныпқа көшкен жылы жазда Оқас деген досым қайтыс болғанын білесің. Өте намысқой бала еді. Бір қатынның ауыр сөзіне бола асылып өлді. Неге асылып өлгенін саған жырғып талай айтып едім ғой. Оқастың мезгілсіз дүние салуы әкеме қатты батты. Өйткені Оқас екеуміз кішкенеден бірге өскен дос едік. Әкем Оқасты өз баласындай жақсы көретін. Мен де Оқас сияқты ойнақтап жүріп, от басама деп қауіптенді ме, әлде төсегімнің басына балет бишілерінің сұлу қыздарының жартылай жалаңаш суреттерін жапсыра бастауым себеп болды ма білмеймін. Әкем бір күні моншадан қайтып келе жатып, сен енді бала емессің, ойланатын кезің келді. Қарлыға жеңгеңнің жалғыз отырғаны бізге сын. Жесіріне ие бола алмады дегізбе елге. Асан ағаңның шаңырағына енді сен ие боласың деді. Түйеден түскендей дүңк еткізіп.
Әкемнің мінезі қызық еді. Өзінің айтқаны болмаса, айқайдың астына алатын қызба болатын. Бірақ қайтымы тез еді. Мұна сөз шешемнен жасырып айтып келе жатқанын сездім. Ол шешемнен мүлде ақылдаспайтын. Екеуміз дос сияқты қарым-қатынаста болдық. Менімен қатты қалжыңдасатын. Бір қиын жағдай басына түссе, менімен ақылдасатын. Сондықтан да мен әкемнің көңілін қалдырмауға тырысатынмын. Сері жігіт еді шіркін. Домбыра, мандолина шертетін, баян тартатын, тойда асаба болатын. Шешем тойға өзін жалғыз жібермейтін білген соң, үнемі мені қасына ертіп алатын. Келіншектермен қатты қалжыңдасатын. Әкеме келіншектер өте үйреді. Қылмыңдап, бұраңдап, әкемді өздері айналдыратын. Бала болсам да бәрін сеземін, бірақ өтірік түк сезбеген боламын. Әкемнің істейтін жұмысы табиғатына кереғар сияқты көрінетін. Анда тыр шаруашылығында бас бұғалтыр еді. Таң қалатынмын. Жұмысы анандай, өзі мынандай. Ішінде қайнаған энергия, қалай шыдап есеп-қисап жүргізіп отырады екен деп, шетін, сөйлегенді жақсы көретін. Шынын айтқанда марқұм анамды сүймейтін, қалай қосылғандарын білмеймін. Талай жылағанын көрдім. Кетем дейтін. Шешемді де ішімнен аяймын. Өзім де оңашада жылайтынмын. Әкемді де аяймын. Кейде ыза болып, кететін болсаң кетсеңші, шешемді де қинадың, мені де қинадың, өзің де қиналдың дейтін едім. Сендерді қайтып қиып кетемін деп әкем басын сағымдап отырып қалатын. Әкемнің бір әдеті бар еді. Бір ішкенде 1-2 аптаға жоғалып кететін. Бір қызығы біздің үйде құт жолда сөйтетін. Ит иесіне тартады деген расау. Құт жолда шынжырын үзіп қашып кететін. 1 аптадан соң кір-кір боп шаршап шалдығып қайтып келетін. Иә, әкем де сөйтетін. 1-2 жетіден соң кір-кір алқым-салқам боп өзі келетін. Сақал мұрты өсіп кеткен. Аласа дөңгелек үстелдің басында шай ішіп отырамыз. Ондық май шам өлеусірей жанып тұрады. Әкем 6 айрығынан тер шығып шай ішіп отырады. Орамалы мойнында. Сонда шешем былай деп жырын бастайтын. Ят жоқ, аят жоқ. Яттан бұрын туған. Мына балалар жетілді. Ендігі не қаңғыс бұл деп. Әкем тамағына тойып әбден тыңдап алған соң, шешем ішіндегісін түгел шығарып болдау деген кезде жайбарақат дауыспен мен халықтың ұлымын, халық үшін туғанмын дейтін. Сонда шешем ызадан жарылардай долданып, ендеше кет бар халқыңа, халқың бала туып берсін саған, кіріңді жусын, тамағыңды істесін, бар халқыңа бар дейтін. Иә, әкем үндемей құтылатын. Сол күні кешкі астан соң әкем маған жүр деді. Қайда жүр деп тұрғанын ішім сезе қойды. Көңілімді қорқыныш жайлады.